Астана уақыты бойынша сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Алматы қаласында жүр. Елбасы жаңадан салынған ЕС теннис орталығына барды. Президент Қазақстанда теннисті дамыту үшін 10 жыл ішінде барлық жағдай жасалғанын айтып, корттар саны 4 есе артқанын тілге тиек етті. Сәйкесінше спорттың осы бір түрімен айналысатын спортшылар санында жыл сайын ұлғайып келе жатқандығын айтты. Тілшіміз тарқатады. Алматы Қазақстанның мәдени, қаржы және ғылыми ордасы. Бұл тізімге спортты қоссақ артық емес. Олай дейтініміз, оңтүстік Астанада спорттық Алматы қалалық бағдарламасы іске қосылған. Шаһар билігі осы арқылы қысқы және жазғы бұқаралық спорттың дамуына ықпал жасауды көздейді. Бір сөзбен айтсақ, жыл 12 ай алматылықтардың спортпен шұғылдануына жағдай жасау. Алматыға жұмыс сапарымен келген мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы бағытта атқарылған жұмыстармен танысты. Спортпен айналысу қарқыны, оның ішінде үлкен тенниспен айналысу өте жоғары. Бүгінгі таңда 3,5 мыңнан астам айналысып жатыр балалар. Оның 1,3 мыңы, яғни лицензия алған ойыншылар негізінде. Алатаудың баурайында спорттық кешен көп ақ. Алып мегаполисте урбанизация үдерісі толық бітпегенін ескерсек, бой көтеретін су жаңа спорттық нысандар артық болмайтына айтпаса да түсінікті. Солардың бірі жаңадан ашылған Эйс теннис орталығы. Теннис орталығының жобасы және жұмысымен етене танысқан елбасы жаңа корттың сапасын өзі сынап көрді. Заманауи кешен отандық теннис федерациясының есебінен салынған. Жеке инвестиция көлемі 1 миллиард 700 мың тенге. Жалпы аумағы 8100 шаршы метр. Мұнда бір мезетте күніне 500 адам жаттыға алады. 6 ашық және 4 жабық корты бар нысан республикалық сайыстарды өткізуге өте қолайлы. Корттың сапасы халықаралық талапқа сай. Осы жерге біз жаяу қатынаймыз. Бұрын мен ЦСКА-ға барған кезде мені ата-анам сол жаққа машинамен алып барады. Қазір мен жаяу келемін. Және осы 73-ші мектепте оқимын. Бұл да дәл еміздің алдында. Бір жағымызда мектеп, бір жағымызда осы теннис орталығы. Сізге осында, бізге осындай мүмкіндік жасап тұрғаныңыз үшін зор алғысымызды білдіреміз. Жақсы спортшы болайын деп шұғылдандым. Спортқа қажетті аяқ киіммен қатты соққыдан жыртылатын ракетка шектерін ауыстырып тұру біраз шығын. Сондықтан жас теннисшілерге бизнес өкілдері қамқорлық танытып отыр. Бүкіл қазақстандық ойыншылардан, бапкерлерден, жанкүйерлерден, ата-аналарынан біздің елбасымызға үлкен алғыс айтамыз. Себебі осы Алматы қаласында әрине балдардың саны көбейіп жатыр. Себебі көптеген жарыстар болып жатыр, көптеген жаттығу жасайды балалар, қызықшылығы да артып жатыр. Сондықтан осы ерекшелігі осы тұрып жатқан Әуезов ауданында теннис орталығы ешқашан болмаған. Біздің 3-4 орталығымыз халықаралық республикандық жарыстар өткізуінде әрине ол Медеу ауданында болған, Бостандық ауданында, бірақтан осы үлкен Әуезов ауданында ешқашан болмаған. Бұл жерде әрине өте маңызды, себебі тұрғындардың да саны үлкен. Алматылық Әнел Әбутәліп тенниспен 7 жылдан бері айналысады. Қазір жасы 12-де. Таяудан бері осы орталықтың үйірмесіне қатысып жүр. Арманы кәсіби спортшы атанып, үлкен дулыға турнирлерінде топ жару. Орталықта көпбалалы отбасыларға жеңілдік қарастырылған. Бұған бәрінен де Әнелдің анасы шексіз қуанышта. 5 балам бар. Осы орталыққа менің 4 балам қатысады. Осында керемет спорт кешені, теннис орталығы ашылғанына өте қуаныштымыз. Бұрын мен қаланың ортасына апарып тасайтын. Қазір тәлейіміздің қасы өте керемет. Бір жағымызда мектеп, бір жағымызда теннис орталығы. Елбасымен кездесуден мен өте үлкен әсер алдым. Елбасымыз мен сияқты кішкентай спортшыларға үлкен сенім артып отыр. Және біз ол сенімді ақтауға тырысамыз. Мұндай теннис орталықтары Алматыдан өзге Астана, Ақтөбе, Тараз, Ақтау секілді қалаларда да бой көтермек. Одан кейінгі кезекте жоспарда моноқалалар бар. Ал Әнел және оның бауырлары теннисті сүйеді. Сондықтан отбасымен уақытша қиындықты жеңіп, үлкен жеңістерге жететініне сенеді. Кім білет, бәлкім ересектер арасында ұлттық құрамаға ілігіп, үлкен дулыға да топ жарар. Бізге де бір Роджер Федерер мен Серена Уильямс қажет. Әсем Қабылбек, Рауан Мыңбаев, Өмірбек Әзімов. Хабар 24, Алматы.
Астана экономикалық форумының басталуына 11 күн қалды. Талай тақырыпқа негіз болатын басқосуда экономика саңлақтары сөз алып пікір алмасады. Әлемдік ақылдасу алаңы секілденген экспо аумағында тағы да ғаламдық мәселелер төңірегінде сөз сайысы орналады. Сарапшылар қатарында Францияның бұрынғы президенті Франсуа Олланд, Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Пан Ги Мун, физик, футуролог Метео Каку, Дүниежүзі банкінің Европа және Орталық Азия бойынша бас экономисі Ган Стейнер сияқты белгілі тұлғалар бар. Форумның бағдарламалары бекітілген, ол баршаға таныс. Мысалы, форумның ресми сайтында материалдар жеткілікті. Форум Экспо көрмесінің конгресс орталығында өтеді. Әлемге жасыл экономика баламалы қуат көзіне қатысты тақырып ұсынған Астана 2017 халықаралық көрмесінде енді тағы бір беделді жиын өтеді десе дәстүр сабақтастығы секілден бейне. Астана экономикалық форумы кезінде талқыға түсетін тақырыптардың бірі жасыл қаржыландыру. Соңғы жылдары әлемде бұл жүйе қарқынды дамып келеді. Ұлыбритания мен Қытайды қазіргі таңдағы жасыл қаржыландырудың ең маңызды орталықтары. Мәселен, Ұлыбританияда жасыл инвестициялар банкі, ал Қытайда жасыл қаржы жүйесін құру деп аталатын қаржы институты бар. Мәселен, 2016 жылы аспан асты елінде жасыл облигация 36 миллиард долларға жуықтады. Бұл бүкіл әлемдік көрсеткіштің 45%. Біздің еліміз бұл жүйені қолғала бастады. Қаржыландыру тетіктерін Астана халықаралық қаржы орталығы дамытады. Айта кетейік, жасыл қаржыландыру құралдары жасыл экономикаға қатысты жобаларға қаражат құяды. Дәл осы мәселе экономикалық форумның жаңа таза энергия әлемі тақырып аясында талқыға түспек. Модератор Financial Times басылымының журналисі Алан Ливсей. Мамандардың пікірінше, жасыл қаржы секторы экология мен климатқа қатысты өзекті мәселелерді шешуге оң септігін тигізеді. Осы тақырыпта сөз сөйлейтін шешендердің бірі Лаэрт Каган. Енді Лаэрт Каган туралы екі ауыз сөз бизнестің жілігін шағып майын ішкен кәсіпкер Лаэрт Каган. Бүгінде өзі негізін қалаған Каган Макафи Партнерс компаниясының атқарушы директоры. Ол 1990 жылдары техникалық даму белең алған тұста. Капиталы 500 миллион долларды құрайтын 15 IT компанияны аяқтандырды. 2002 жылдан бері Каган Макафи Партнерс түрлі саладағы 10 компанияны қаржыландырып жаңадан жарақтады. Олар өндіріс баламалы энергия, денсаулық сақтау, ақпараттық технология, төлемдер және тазалық жұмыстар сияқты түрлі саланы қамтиды. Бүгінде ол компаниялардың құнды қағаздарының айналымында 600 миллион доллар, ал даму жобаларына арналған жиынды капитал 2 миллиард ақш долларынан асып жығылады. Ақыштың ұшақ тасығыш Гарри Трумен бастаған соққы беруші кемелер тобы Сириядағы Ирак пен Левант лаңкестік ұйымының содырларына соққы беруді бастады. Әуе шабуылдары жерорта теңізінің шығыс жағалауынан жүзеге асырылып жатыр. Осы топтың басшысы мәлімдеуінше, бұл қимылдар одақтас елдердің берік шешім операциясы шеңберінде жүргізіліп отыр. Мақсат осы лаңкестік ұйымнан әлемге төнген қауіпті жою. Ал соңғы деректерге қарағанда ақш бастаған одақ елдер өткен аптада лаңкестердің бекіністерін әуеден 27 рет соққы беріпті. Айта кетейік, Гарри Трумен ұшақ тасығыш кемелер тобы ақыштың Норфолк базасынан сәуірдің 11 күні шыққан болатын. Дәл осы кезде Дума қаласындағы химиялық қаруға байланысты жағдай ушығып тұрған. Бірақ бастапқыда оның негізгі әрекет ету аймағы Парсы шығанағы деп жарияланған. Таяу шығыстағы Газа секторінде жарылыс болып, 5 палестиналық қаза тапты. Тағы үшеуі жарақат алды. Оқиға Эз-Зувид мекеніндегі тұрғын үйлердің бірінде болды. Әзірге жарылыстың кімнің жүзеге асырған белгісіз. Бірақ Хамас қозғалысының ішіндегі Эздин Әл-Хасам әскери тобының мәлімдеуінше, оны Израиль күштері жүзеге асырған. Себебі қаза тапқандардың барлығы осы топтың қауіпсіздік қамтамасыз ету және тыныштықпен айналысатын мүшелері. Израиль тарапы болса, бұл оқиға туралы еш нәрсе білмейтінін хабарлады. Айта кетейік, наурыз айының соңынан бері Газа секторы мен Израиль шекарасы маңында наразылық шарасы өтіп жатыр. Акцияға қатысушылар Израиль мемлекеті құрылған соң босып кеткен палестиндықтардың жерлерін қайтарып беруді талап етіп отыр. Олардың саны қазір 5 миллионға жуықтап қалды. Түркия астанасы Анкарада толассыз жауған жаңбыр кесірінен көшелердің
бірін су басып кетті. Соңғы деректерге қарағанда табиғи апатынан 6 адам жараланған. Сонда екпіні күшті ағын су бірнеше көлікті зақымдаған. Әсірге Мамак ауданындағы халық қатты зардап шекті. Мұнда тасқын тұрғын үйлердің бірінші қабатына кірген. Бірнеше көше жабылып, қоғамды көліктер қатынас тоқтады. Шақар мэрінің айтуынша, мұндай жауын шашын соңғы 500 жылда болмаған. Жергілікті метеорологтардың айтуынша, жауын шашында ауа райы әлі бірнеше күн сақталуы мүмкін. Франция астанасы Парижде ел президенті Эммануэль Макрон ұстанған саясатқа қарсы жаппай ереуіл өтті. Наразылық акциясына шыққан халық мемлекетте болып жатқан реформаларға көңілі толмайды. Олар бұл шараны президенттің билікке келгеніне бір жыл толуына ұйымдастырып отыр. Түрлі деректерге қарағанда шеруге 160 мыңға жуық адам қатысты. Олар Гарни опера үйі орналасқан алаңнан бастап Бастилия алаңына дейін жүріп өтті. Әуеде шеру бейбіт түрде басталған еді. Кейін бұзақылықтар орын алды. Ызаға булыққан жастар тіршілерге шабуылдай бастады. Олар көшпелі студияларды бөтелкемен атқылаған. Қоғамдық тәртіпті бұзған топты тарқату үшін полициялар көз жасаурататын газ пайдалануға мәжбүр болды. Әзірге қақтығыстарды жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Оралдағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат көшелерінің оқушылары көктем вальсы атты би мерекесін ұйымдастырды. Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының фойесінде өткен шараны шәкірттер Астананың 20 жылдық мерейтойына және бейбітшілік пен ұлы жеңіске арнап отыр. 150 жұптың ерекше өнерін тәнті болып қайтқан тілшіміз Талғат Серікқалиұлы әңгімелейді. Би мерекесіне оқушылардың тыңғылықты дайындықпен келгені байқалады. Бірақ олардың ешқайсысы да арнайы би бөлімдерінде дәріс алмайды екен. Мынадай әсем ырғақ пен көркем қимылдың барлығы да мектептен тыс уақытта меңгерген машықтың жемісі. Бүгін біз ретро, твист және әртүрлі халықтардың билерін білеміз. Соның ішінде жылдан билер де бар. Бұрынғы заманның сіздер билеп кеткен сәні деген сияқты 80-тің билері де орында бар. Бұл көктем вальсы әр жыл сайын бізге әдемі болуды, инабатты болуды, бір-бірімізге мейірімділігімізбен биді шашуды барлығын үйретіп жатыр. Бұл әрбір оқушыға ұнайды. Сәкен Сейфуллин атындағы дарынды балаларға арналған мектепте шәкірттерді эстетикалық тұрғыда тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлінеді. Мәселен, би өнері арқылы оқушы жастарды әсемдік пен әдемілікті тануға, өзара қарым-қатынас мәнерін меңгертуге баулуымыз дейді ұстаздар. Бұл би мерекесінің мақсаты әлем халықтарының, тек қана қазақ халқымыз, әлем ұлттарының алдыңғы қатарлы би өнерін біздің ұлтымызға меңгеру, жас ұрпаққа меңгерту болып есептеледі. Бұл биде әртүрлі билер беріледі. Европа халықтарының 19-шы ғасырдан бастап 21-шы ғасыр аралығында. Бүгінгі биге 280 оқушымыз қатысады. 1-ші сыныптан 11-ші сынып аралығында. Жыл санап дәстүрлі шараға қатысуға ниет білдірген шәкірттер қатары артып келеді. Ал жұптасып өнер көрсеткен жүздеген бишіге театр фойесі тарлық етеді. Сондықтан алдағы уақытта әсемдіктің жаршысына айналған би мерекесін ашық аспан астында ұйымдастыратын боламыз дейді ұстаздар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Енді бірер сағат шамасында шаршы алаңға Геннадий Головкин мен Ванис Мартиросян шығады. Кімнің мықты екенін жұрты айтып жүр. Ал кездесу барысы қай боксшының шоқтығы биік екенін байқатады. Жеңіске жетпесе де, жетсе де Головкинге шамамен 1 миллион ақш доллар тесілі. Егер Канеломен шыққанда табысы 30 миллионға таяр еді. Джи-джидің мықтылардан қашып жүру оның беделіне әсер етсе керек. Ванистің қалтасына 225 мың ақш доллары түседі. Қазмедиа орталығының қызметкерлері ерекше көрменің куәсі болды. Өскеменді Қайырбек Ир-Рамазанов Астанаға 20 мыңнан астам төсбелгі алып келіпті. Онда спорт пен туризм, көлік пен авиация сынды тақырыптардағы коллекциялар қойылған. Қайырбек Рамазановқа мұндай идея осыдан 50 жыл бұрын жергілікті телеарнадан төсбелгі жинаушы туралы сюжет көріп отырғанда келген. Содан бері іссапар мен демалысқа барған сайын жәдігер іздеп жинап жүрген. Оның ерекше ермегін ескерген достары мен таныстары жинақты толтыруға көмектесіпті. 20 мыңдай коллекция жәдігер жинадым. Оның 2 мыңдайын музейге бердім. Оны әскери музейінде қазір сонда көрсетіп жатыр, халықтар кіріп көріп жатыр. 10 мыңдай
коллекцияны мына үлкен ұлттық музейге бердім. Олар қазір енді камера экранына қойып қойды, осы жоғарыда көрсететін шығар енді оны. А қалған основалық коллекцияны өстіп не жылжымалы көрме жасап жүрім. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 11:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.